Облыстық оңалту орталығында тұсаукесер рәсімі өтті. Туа біткен сал ауруына шалдыққан бөбектер қадам басты. Жүру түгілі отыруы мұңға айналған балалардың аяққа тұрғанын көрген ата-ананың қуанышында шек жоқ. Ахмат пен Ермұханда бір жылға жуық реабилитациядан кейінгі алғашқы нәтижелер байқала бастаған. Дәрігерлердің айтуынша екеуінің де диагноздары ұқсас көрінеді. Сонымен қатар аталған мекемеде күні бүгінде 137 бала ем қабылдауда. 140-қа жуығы кезекте тұрып, көрсеткіш көріп отырғандай мәз емес. Аймақта сал ауруына шалдыққан балалар өте көп. Жалпы орталықта 75 қызметкер, оның ішінде невролог, педиатр, логопед және физиогидроемдеу мамандары жұмыс істейді. Мұнда 1 жастан 18 жасқа дейінгі балалар қабылданады. Сондай-ақ 6 ай бойы тегін ем алуға мүмкіндік жасалған. Бұл бала келгенде осында жастанда келдік, сонда ешқанда еңбектемейтін, отырмайтын бұл бала. Осында келіп бәрін үйренді, отырды, еңбектеді, түсінді бәрін. Сол кеше 3 жасынан бастап жүрді, Аллаға шүкір. Әлде емін аламыз.